Қарағандылық Қабеш Бекенов жаңа жыл қарсаңындағы елбасының құттықтау сәлемдемесін алған екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлерінің бірі. Сол сұрапыл жылдары Белоруссия, Венгрия, Австрия және Чехословакияны азат етуге қатысқан. Бораған от пен оқтың ортасынан аман есен оралған соң соғыстан қажыған ел әлеуетін көтеру мақсатында еңбекке араласты. Ардагер әсіресе қарулы күштер қатарында көп жылдар қызмет етті. Жары Әлфия Ғалиахметова екеуі 50 жылға жуық отасып, үш баланы дүниеге әкелген. Олардан немере шөбере сүйіп отырған бақытты әулет иелері. Соғыс болмасын, бізде жеріміз жетеді, мал мүлкіміз жетеді. Құдайға шүкір, қазір елде тоқшылық, ел адамдары президентке, басқа-басқаларға рахметін айтып отырамын.